Аса ірі көлемде паралып ақша жымқырды деген күдікпен істі болған Павлодар облысы полиция департаментінің бұрынғы бастығы Нұрлан Мәсімов 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Экс-полицейдің мүлкі тәркіленіп, мемлекеттік қызметтен өмір бойына шеттетілді. Әрі ол екінші дәрежелі айбын орденімен генерал-майор шенінен айырылды. Алайда үкіммен келіспеген Мәсімов сотта шу шығарды. Не несогласие, а вопросы. Суд. Я уверен, Ваша честь, у нас скоро суд будет действительно судом. И когда вот за этот процесс вам будет стыдно, Ваша честь. Судья экс-полицейдің тергеу кезінде шекараны заңсыз кесіп өтпек болғанын да ескерген. Нұрлан Мәсімовтен бөлек оның орынбасары болған Дамир Серазидимов пен кәсіпкер Евгений Евкович 8 және 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Айта кетсек, 2020 жылы Нұрлан Мәсімов полиция департаменті бастығы бола отырып, өзінің орынбасары арқылы жергілікті кәсіпкерден пара алуға келіскен. Яғни кәсіпкер Мәсімовке Алматы облысының Ақши ауылында 2 қабатты үй мен монша салып, сондай-ақ Алматы қаласындағы тұрғын үйдің жертөле қабатын күрделі жөндеуден өткізіп берген. Ал Мәсімов өз кезегінде кәсіпкерге мемлекеттік сатып алуды кедергісіз жасауға уәде берген. Осылайша алынған мүлік пен пайданың жалпы сомасы 86 миллион теңгені құраған. Бірақ сот отырысында Нұрлан Мәсімов мұның барлығын жоққа шығарып, тек мемлекеттік шекараны заңсыз кесіп өткен үшін ғана кінәсін мойындады. Масимов является руководителем департамента полиции Павлодарской области. Мәсімов серіктестік директор Евковичке полиция департаментімен жасанды түрде көтерілген бағамен және кедергісіз шарт жасасуға уәде беріп, қамқорлық танытатынын айтқан.